Баяғы заманда жер бетіндегі өсімдіктердің барлығы тек жасыл түсті болыпты. Bir күні қатты жаңбыр жауып, олар қуанып асыр салады. Жаңбырдың қалай басылғанын да байқамайды. Жапырақтар бетінде жаңбыр тамшылары қалады. Тамшылар да өсімдіктермен бірге ойнағысы келгендей түрлі түске енеді. Дүние әдемі болып кетеді. Кенет өсімдіктер жаңбыр тамшыларынан әдемі біреудің өздерімен бірге күліп, ойнап, қуанғанын көреді. Оның сұлулығына таң қалады. Сен кімсің? Деп сұрайды одан алма. Менің атым Кемпір Қосақ, дейді ол көзін қысып. Сен жаңбыр суының ішіне қалай кіріп кеткенсің? Дейді алма таңданысын жасыра алмай. Мен жаңбыр суының ішінде емеспін, мен аспандамын, дейді Кемпір Қосақ. Аспанға қараған алма тіпті таң қалады. Сен неткен сұлусың, Кемпір Қосақ. Мен де сіз секілді сұлу болсам ғой шіркін, дейді қызығып. Алма мен Кемпір Қосақтың әңгімесін естіген қызанақ. Мен де сұлу болсам ғой, дейді. Менің де сұлу болғым келеді, дейді баклажан қалыспай. Сонда Кемпір Қосақ: менің қай түсім ерекше ұнады саған? Деп сұрайды алмадан. Қызыл түсің. Онда мен саған қызыл түсімнен берейін, дейді де Кемпір Қосақ алмаға қызыл түсінен сәуле шашады. Алма қып-қызыл нарттай болып кетеді. Ол қатты қуанады. Оны көрген қызанақ: менің де қызыл болғым келеді, дейді тағатсыздана. Онда сен де қызыл бол, деп Кемпір Қосақ қызанаққа да қызыл түсінен сәуле жібереді. Лезде қызанақ та қып-қызыл болып қуанышқа бөленеді. Сол сәт баклажан: менің де қызыл болғым келеді, дейді. Онда сен де қызыл бол, баклажан, деп Кемпір Қосақ оған да қызыл түсінен бөліп береді. Бірақ баклажанға қызыл түсі ұнамай қалады. Ол: жоқ, менің қызыл түсті болғым келмейді, маған көк түсің ұнап қалды, дейді Кемпір Қосаққа. Баклажанның мінезін ұнатпаған Кемпір Қосақ: мен берген түсімді қайта ала алмаймын. Мә, саған көк түс, деп қызыл түстің үстіне көк түсін шашып жібереді. Баклажан қою көк түсті болып шыға келеді. Қалай, түсің енді ұнады ма? Дейді оған Кемпір Қосақ. Кемпір Қосаққа ренжіп қалған баклажан басын төмен қаратып бұртиып оған сөйлемей қояды. Жеміс жидектер мен көкөністердің бірінен кейін бірі әдемі түске еніп жатқанын көрген қияр жапырағының арасынан шыға алмай біраз әуреге түседі. Дәу асқабақ маңғаз қалып асықпай: ал мен сары болғым келеді, дейді. Сен сары бола ғой асқабағым, деген Кемпір Қосақ оған сары түсінен шашып жібереді. Сол сәт секіремін деп жапырақтарының арасынан сәл басы қылтиып көрініп қалған қиярға сары түстің бір тамшысы тамып кетеді. Лезде қиярдың басындағы жап-жасыл гүлі сап-сары болып шыға келеді. Қуаныштан беті бал-бұл жанған қияр отыра қап басындағы сары гүлін тамашалауға кіріседі. Ал асқабаққа сары түсті гүл жетпей, оның денесінде жасыл жолақтар қалып қояды. Бірақ асқабаққа мына түсі де қатты ұнайды. Ол Кемпір Қосаққа: рахмет саған, Кемпір Қосақ. Менің түсімдей түс ешбір өсімдікте жоқ ау деймін. Мен осы түсіммен қалам, дейді жадырап. Бағанадан бері айналасындағы болып жатқан оқиғаға ұйқылы ояу қарап жатқан қарбызға асқабақтың түсі ұнап кетіп, ұйқысы шайдай ашылады. Ол да қалыспай Кемпір Қосақтан әдемі бір түсті сұрап алайын деп ұмтыла бергенде Кемпір Қосақ жоқ болып кетеді. Қарбыз жасыл күйінде қалады. Содан бері ол Кемпір Қосақтың шығуын күтіп, үнемі аспанға қарап жататын болды.